құрметті оқушылар, сіздердің назарларыңызға құрылыс материалдары пәні бойынша жаппай ашық онлайн курстарына арналған материалдардың кіріспесін жасауға рұқсат етіңіздер. Бұл жаппай ашық онлайн курстары құрылыс материалдарының бұйымдарын және конструкцияларын өндіру, көлік құрылысы, сәулет, білім беру бағдарламаларына арналған. Бұл материалды құрылыс материалдары және технология кафедрасында авторлары Рахимова Галия Мухаммедиевна, техника ғылымдарының кандидаты, доцент, Икишева Ақнұр Отанова, техника ғылымдарының магистры, аға оқытушы, Рахимова Жанар Байбосынова, техника ғылымдары магистры, ассистентімен жасалған. Келесі дәрісте тақырыбы табиғи тас материалдары және тау жыныстарының құрылыс материалдарын өндіруге арналған шикізат. Бұл сабақ басында сіздер табиғи тас материалдары туралы түсініктеме аласыздар және тау жыныстары мен пайдалы қазбалар туралы мәлімет аласыздар. Пайдалы қазбалардың қасиеттері, тау жыныстарының классификациясы жүргізіледі. Табиғи тастан жасалған материалдардың қасиеттері қарастырылады. Табиғи тастан жасалған материалдар мен бұйымдар түрлерімен танысасыздар. Негізі табиғи тас материалдары тау жыныстарынан тек механикалық өңдеумен алынатыны анықталды. Табиғи тас материалдары құрылыста шикізат ретінде пайдалануға болады және одан бұйымдар жасауға болады. Негізінен 80-85% құрылыс материалдары табиғи тау жыныстарынан тұрады. Бірақ оны құрылыс материалдарын арзандату үшін және оның механикалық қасиеттерін ұлғайту үшін табиғи тас материалдарын сақтап қалу үшін көп материалды жасанды қып жасайды. Бірақ мысалы цементті пайдаланғанда цементтің құрамы тек табиғи тас материалдарынан тұрады. Бетон жасанды болса да оның 80-85% құрамы табиғи тас материалдарынан, табиғи тас жыныстарынан тұрады. Сол материалды өңдеп пайдаланамыз құрылыста толтырғыш ретінде, немесе осы табиғи тас материалын өңдеп плита жасауға болады, іргетас жасауға болады. Тағы да басқа қалай ол тау жұмыстар пайдалануға болады екендеріңізді осы дәрісте танысасыздар. Табиғи тастан жасалған материалдар құрылыс материалдарының арасында негізгі орындарының бірін алады. Металл емес, не металлический материал деп айтамыз. Бұл материалдардың құрылыс шығындарының жалпы үлесі 20%-ден де асады. Табиғи тастан жасалған материалдар мен бұйымдар тау жыныстарын механикалық өңдеу арқылы алынады.